Саламатсыздар ма, құрметті студенттер және тыңдармандар. Мен Қалмағанбетова Сағира Райхан қызы, экономика және басқару кафедрасының магистрі, аға оқытушысы. Бүгінгі дәріс тақырыбымыз Қазақстан жағдайында мемлекеттік басқаруды жетілдіру. Қазақстан Республикасының мемлекеттік құрылысының ерекшеліктері негізінен 30 тамыз 1995 жылы жалпы халықтық референдумда қабылданған қазіргі қолданыстағы конституциямыздың бірінші бабында көрініс тапқан болатын. Аталған конституцияның тиісті бабында былай делінген: Қазақстан Республикасы өзінің өзін демократиялық, зайырлы, құқықтық және әлеуметтік мемлекет ретінде орнықтырады. Оның ең қымбат қазынасы адам және адамның өмірі, құқықтары мен бостандықтары деп көрсетілген. Міне бұл Қазақстан Республикасының экономикалық, саяси, мемлекеттік және құқықтық жүйесінің негізін айқындайтын басты ұстанымдар. Қазақстан Республикасы әлемдік қауымдастықтың бір мүшесіне айналып отырғандықтан елімізде демократиялық мемлекет құруға бел байлады. Демократиялық мемлекет дегеніміз Қазақстанды ең алдымен конституция қабылдап, Қазақстанда тікелей мемлекет басшысын және парламентті сайлауға, өкілетті мерзімі біткен соң оларды ауыстыруға, халықтың құрылтайшылық билігі бар республикалық құрылыстағы мемлекет ретінде танытатын ұғым. Республикалық құрылыс басқару тәртібінің нысанына қарамастан мемлекеттің жоғары органдары арқылы көпшілік қазақстандықтардың еркін шынайы анықтауға, оның мүддесін барынша жүйелі қорғауға қажетті мүмкіндіктер береді. Елдегі дін ұстау бостандығы мен діни бірлестіктердің жұмысы жөніндегі заңдылықтарды мемлекет белгілеп бақылайды. Қазақстанда әлемдегі белгілі діндер өзара татулыққа, түсіністікке қатар өмір сүріп отыр. Бұл жалпы дін мәселесіне байланысты дұрыс саясаттың жүргізіліп жатқандығын білдіреді. Осы жерде елімізде толерантты қоғамның орнына бастаған айтқанымыз жөн. Зайырлы мемлекет Қазақстан жағдайында айқындалған негізгі мақсаттардың біріне жатады. Конституциялық деңгейде бекітілген мемлекеттік құрылыстың тағы бір негізі елімізде құқықтық мемлекет қалыптастыру болып табылады. Бүгінде құқықтық мемлекеттің негізгі белгілері айқындалып орнықты. Олардың қатарына мыналар жатқызымызға болады: құқықтық заңның үстемдігі, құқықтық заңдар арқылы жеке адамның еркіндігін қамтамасыз етуге болады. Адамның неліктен шығарылмайтын табиғи құқықтарын қамтамасыз етілуі. Адам құқықтары мен бостандықтарының, сондай-ақ демократияның мызғымастығы принциптерінен туындайтын әділ мемлекеттік құрылым. Мемлекеттік биліктің тармақтарға бөлінуі жатады. Мемлекеттік басқару жүйесі қоғам дамуының іргетасы. Экономика мен әлеуметтік өмірімізде ұдайы болып жатқан өзгерістерге құлақ түріп отыру керек. Мұны қоғам дамуының ғасырлар ғана емес, өткен мың жылдықтар тәжірибесі айқын дәлелдеп отыр. Мемлекеттік басқарудың тиімді жүйесін құру мақсатында бір тұтастық пен басқарушылық талаптарының болжымай орындалуы жағдайында мемлекеттік биліктің түрлі деңгейлері арасындағы қызметтер аясын, функциялары мен жауапкершіліктерін нақты ажыратуды қамтамасыз ететін заңдарды одан әрі жетілдіріп, сонымен бірге жергілікті мемлекеттік басқарудың тиімді жұмыс істеу үшін жағдайлар тұрғызуы басты мақсат болып табылады. Мемлекеттік басқарудың тиімді болуы үшін оның барлық функцияларын басқару деңгейлері арасында нақты бөлу тек қана уақытты талап етіп қоймай, сонымен бірге ел мүддесіне залал келтіретіндей қателіктер жіберіп алмау үшін тәжірибелерді талдау, жүргізу, бюджет жүйесіне өзгерістер енгізу, өкілеттіктерді айқын ажырату, салықтарды бөлу, бюджет аралық қатынастарды дұрыс шешу мәселесі алға қойылған.
Ел дамының қазіргі кезеңінде мемлекеттік басқарудың тиімділігін одан әрі арттыру қажеттілігін негізге ала отырып, биліктің барлық деңгейлері арасындағы функцияларды неғұрлым айқын ажырату, реформалар жүргізу орталығын жергілікті мемлекеттік басқарудың төменгі деңгейлеріне ауыстыру мәселелері қарастырылуда. Сонымен бүгінгі тақырымызды қорытындылай келе, Қазақстанда мемлекеттік басқаруды дамыту саясатын іске асыру процесі кешенділігімен де қойылған міндеттерді шешудің белгілі бір кезеңділігімен, сондай-ақ іске асырудың тиісті кезеңінде саясаттың басым бағыттарын айқындау қажеттілігімен сипатталады. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп рахмет.